Гватемала билігі Фуэго жанартауына жақын орналасқан аудандардағы қалып қойған тұрғындарды дереу қауіпсіз жерге көшіруді бастады. Себебі одан төнген қауіп күшейіп барады. Эвакуация апат аймағында жұмыс істеп жатқан құтқарушылар мен дәрігерлерге де қатысты болмақ. Ал соңғы ақпарға қарағанда Фуэгоның атқылауынан қаза тапқандардың саны 72-ге жеткен. 30-дан астам адамға ауруханаға жеткізілген. 3000-нан астам адам эвакуацияланып, 1500-нан астам тұрғын уақытша орталықтарға орналастырылған. Қазір Біріккен Ұлттар Ұйымы апаттың салдарын анықтау үшін Гватемалаға гуманитарлық миссиясын жіберді. Олар елге қандай көмек қажет екенін бағалауы тиіс. Еске сала кетейік, Фуэго жанартауы жексенбі күні атқылай бастады. Онан шыққан күл 10 шақырым биіктікке дейін көтеріліп, 2 миллион халық тұрып жатқан 5 өңірді шарпыды. Апаттан көп адамдар жанияларынан, үй жайынан, мал мүлкінен бәрінен айрылды. Үкімет бізге көмектесет деп үміттенеміз. Біздің жағдайымыз өте ауыр. Қазір біз апат аймағында 100-ге жуық адам қалып қойып отыр деп шамалаймыз. Бірақ оларға көмектесуге жанартаудың атқылауынан кейінгі жағдай, яғни шоқтың күлі кедергі келтіріп тұр.